Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Бүгін Шахан елді мекенінде 1.5 ай бұрын орын алған апатқа байланысты арнайы баспасөз жиыны болды. Толығырақ бүгінгі топтамада. Атышулы Аптовка компаниясы бар болғаны жарты жылда қаржы айналымын 3 миллиард теңгеге дейін жеткізген. Бүгін Октябрь аудандық прокуратурасы аталмыш іске қатысты тың деректерді жария етті. Жезқазғандықтар президентке хат жазып, облыс мәртебесін сұрауда. Сәлден кейін толығырақ. Осыдан 1.5 ай бұрын 9 адам үйіндінің астында қалған Шахан елді мекеніндегі 14 қазандық демеушілердің ақшасына сыртқа шығарылады. Бұл жұмыстарға бюджеттен соқыр тиында бөлінбейтінін Шахтинск қаласы әкімінің өзі ашық айтты. Бүгін бұқаралы ақпарат құралдарына арнап өткізілген баспасөз жиынында қоғамдық қорға жиналған қаржы көлемі мен ақшаның қайда жұмсалып жатқандығы да айтылды. Қайта кіруге бас тартқан тұрғындардың пәтері баспанаға мұқтаж жетімдер үйінің түлектеріне беріледі, бірақ әуелі ол үйлер әкімдіктің қарамағына өтеді. Осыдан кейін ғана пәтер бұйырған адамдарға сый құжат арқылы таратылады екен. Бүгінгі күнге өзінің жаңағы модульді котельні сыртқа шығарды. Бұл негізгі қазіргі талаптарға сай, ертең бір жаңағыдай төтенше жағдай әкелетіндей әкелмейді біз сенеміз. Сондықтан үйге қазір жалпы жылу беріліп отыр. Негізгі кент бойынша ол орталандырылған жылу жүйесін салу, ол сол көтеріліп келе жатқан мәселе. Әлі күнге дейін нақты шешім жоқ, бірақ біз өзі тиісті документтердің бәрін тапсырдық. Бүгінде зардап шеккендердің көбі баспана кілттеріне ие болған. Жергілікті жауаптылар халыққа 27 миллион теңгені құрайтын барлығы 9 пәтер сатып алынғандығын айтады. Бұдан басқа 8 миллион теңге қайғыға тап болған екі бірдей отбасына шығын ретінде өтеліпті. Ал бір түнде ата-анасынан айырылған Полина Андропова баспананы әлі сатып алмаған екен. Ну, мы с семьей много квартир объездили, потом в конечном итоге нам пришлось обратиться в риэлторское агентство. Они нам подыскали, тоже подыскали квартиры именно в том районе, в каком она хочет, в районе Юго-Востока, где вот Норма, там вот 101-я гимназия, по-моему, лицей как-то. Вот в той стороне, пока вот ищем. Төтенше жағдайдан зардап шеккендерге ашылған қайырымдылық қорына 154 миллион теңге түсіпті, оның 70 миллионы жұмсалып қойған. Ал Шахандағы 14 қазандықты сыртқа шығару үшін тағы 70 миллион қажет, дейді атқамінерлер. Бірақ бұл қаражат үкіметтен емес, қайырымдылық қорынан алынатын болды. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Атышулы Аптовка компаниясына қатысты тың деректер пайда болды. 5 ай бойы тергеу шараларын жүргізіп жатқан Октябрь аудандық прокуратурасы қаржы пирамидасынан зардап шеккендердің саны 1500 адамға дейін жеткендігін мәлімдеді. Сотқа дейінгі аудиторлық тексерістердің қорытындысы бойынша кәсіпкер Елена Колесникова өткен жылдың сәуір айынан бері салымшылардан 3 миллиард теңге жинап алған. Сондай-ақ тергеу шараларының барысында Колесникованың тағы да екі сыбайласы анықталды. Аптовка компаниясын басқарған Елена Колесникова алаяқтық әрекеттер үшін өткен жылдың қазан айында қамауға алынған болатын. Мыңдаған салымшылармен келісім шартқа отырған қаржы пирамидасы еселеп, қайтару керек болған ақшаны жымқырып, халықтың наразылығын тудырған болатын. Тергеу шараларының қорытындысы көрсеткендей, қазіргі таңда зардап шеккендердің саны 1500 адам, оның тек 719 шағым түсірген. Ал 36 адам белгісіз себептерге байланысты арыз жазудан бас тартқан. Салымшыларға келтірген жалпы шығын 1 миллиард 900 миллион теңгені құрап отыр. Жалпы шығын келтіргені 3 миллиардтан астам оборот болған өзі, 3 миллиардтан астам ақша жиналып, бүгінгі таңда нақты шығынға келсек, залал келтірген ол 1 миллиард 900 миллионнан астам теңге. Сондай-ақ тергеу барысында кәсіпкер Елена Колесникованың сыбайластары да анықталған. Олардың бірі 1975 жылы туған Макварт Александр қамауға алынса, екіншісі Төлеубаев кінәсін толық мойындаған үшін сотқа дейін үйқамаққа алынды. Аптовка компаниясының басшысы Елена Колесникованың барлық кінәсі дәлелденсе де, күдікті өз айыбын жартылай ғана мойындап отыр. Ал зардап шеккен салымшылардың қаражаты сот үкімі шыққаннан кейін ғана өтелетін болады. Жанайдар Майкен, Исламбек Оспан, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарқаралы ауданының тағы бір ауыл халқы қардан шыға алмай жатыр. Қардың қалыңдығынан тіпті тұрғындардың үйлері көрінбей қалған.
омбығардан үйлерінен шыға алмай отырған Қарқаралы ауданындағы Бүркітті елді мекенінің тұрғындары. Баспаналардың қар астында қалғанын мына бейнежазбадан да байқауға болады. Қардың басқаны соншалықты, тіпті үйлерінің төбелері ғана көрінеді. Сондықтан бұлар халық далаға шығу үшін ағылпадан тоннельмен баспалдақ жасап алған. Тұрғындардың айтуынша, бұл ауыл қар түскелі күрелмеген екен. 1300 халқы бар елді мекеннің әкімі қалың қардан алып техниканың өзі өте алмай жүргенін айтады. Ауылға кіре жолға жаңағы қалалық автобус кіре алмауына байланысты бөгет болғаны рас. Енді осы жақын маңайда аудан әкімшілігінен бізге жанар-жағармай бюджеттен бөлінді. Амандық болса осы аптаның ішінде техниканы тосып отырмыз, жолды ашытуға жұмыс жасайтын боламыз. Ал Балқаш қаласында 4 адам өрттен қаза тапты. Қызыл жалын көпқабатты тұрғын үйдің бірінші қабатынан шыққан. Түнде тұтанған өрт 30 шаршы метр аумақты қамтыған. Қаза тапқан 4 адамның үшеуі бір отбасы мүшелері екендігі анықталды. Отағасы әскери ұшқыш қызметінде болған Еркін Үдербаев. Ал қаза тапқан балаларының жасы небәрі 2-де болған. Оқиға орнына жеткен құтқарушылар қауіпті аумақтан 14 адамды аман алып шыққан. Балқаш қаласының төтенше жағдайлар басқармасының мамандары өрттің шығу себептерін анықтауда. Это было почти уже ночное время. Человек, как всегда, получается. Өрт түнгі уақытта болғандықтан тұрғындар бейқамдық танытқан, сол себепті құтқарушылар алдымен тұрғындарды пәтерлерінен шығарып алуға тырысты. Бірақ синтетикалық заттар жанғандықтан қатты түтін болды. Зардап шеккендердің арасында түтінге уланғандар да бар. Өрт сөндірушілер жарты сағаттың ішінде отты сөндіріп үлгерген. Қазіргі уақытта арнайы сараптама жасалып, жалынның неден шыққандығы анықталуда. Болашағымыз бұлыңғыр. Аймағымыздың әлеуметтік экономикалық хал-ахуалы мәз емес. Жылдан жылға халық саны да азайып барады. Осылай деп дабыл қаққан Жезқазған Ұлытау өңірінің тұрғындары мемлекет басшысына хат жазып, Жезқазған облысын қайта құруды сұрайды. Тақырыпты тілші толықтырсын. Тұрғындардың айтуынша, соңғы жылдары Жезқазған қаласында мемлекеттік бағдарлама бойынша тұрғын үй құрылысы тұралап қалған. Ал қала әкімінің халық алдындағы есебінде көрсетілгенде, қазіргі таңда тұрғын үй кезегінде 2005 адам тұр. Қала экономикасына тартылған инвестиция көлемі де көңіл көншітпейді. Сол себепті шағын және орта бизнестің дамуы баяу. Кәсіпкерлердің көбі Қарағанды, Астана сынды үлкен қалаларда кәсібін дөңгелетуді көздейді. Өңір үшін ең өзекті болып табылатын мәселе жылдан жылға халық санының кемуі. Статистикаға сүйенсек, Жезқазған облыс орталығы болып тұрған 1990 жылдардың басында халық саны 110 мыңның үстінде болса, қазіргі таңда бұл көрсеткіш 91 мыңға жетер жетпес қана. Одан бөлек тұрғындар әлеуметтік мәселелерін шешу, ауруларын емдеу, анықтаманың кейбір түрлерін алу үшін 500 шақырым жердегі қазіргі облыс орталығына ат сабылтуға мәжбүр. Ал енді қазір бұл облыс жоқ, Қарағанды облысы, Қарағанды облысына анау 500 шақырым жерде бүкіл дүниені алып алған, мысалында әлеуметтік жағдайды басқаратын ПТС деген бар, мына энергияны басқаратын, соның бәрінің басшылары Қарағандыда отыр. Өңір тұрғындарының басым бөлігі қала құраушы кәсіпорын Қазақмыс корпорациясының құрылымдық бөлімдерінде қызмет етеді. Алайда өңір тұрғындарының маңдай терімен игерілетін қазба байлықтың табысы қазіргі облыс орталығының бюджетін толықтырады. Сол себепті еңбеккерлер де аймақтың келешегі үшін алаңдаулы. Ең бастысы корпорацияның бас офисін Жезқазғаннан көшіріп әкетті. Сол бізге Жезқазғанға үлкен не болып, жұдырық болып тиді енді. Сол. Ол тағы бір несі, ең басты бізге назарымыз енді мынау кен, біздің барланған кен таусылып келатыр. Сол кен ертең таусылғанда біз не істейміз сонда? Жоғарыда аталған өзекті мәселелерді басшылыққа алған Жезқазған қаласының бірқатар ақсақалдары, қоғам белсенділері мен өндіріс еңбеккерлері Жезқазғанға облыс мәртебесін қайтару жөніндегі үндеумен елбасына хат жазып, қолдайтын тұрғындардың қолын жинауда. Қазірдің өзінде хатқа қол қойғандардың саны 1000-нан асыпты. Жалпы Жезқазғанға облыс мәртебесін қайтару мәселесін бұқара халық Facebook, WhatsApp әлеуметтік желілерінде қызу талқылап, ойларын білдіруде. Еске сала кетсек, Жезқазған қаласы 1973 жылдың наурызынан 1997 жылдың мамырына дейін Жезқазған облысының орталығы болған. Қала облыс таратылған 1997 жылдан бастап, бүгінгі күнге дейін Қарағанды облысының құрамына кіреді. Арман Кенжебек, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды арнасы.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Соңғы жылдары елімізде Валентин күнін тойламау туралы мәселе көтерілсе де, бұл күнді жастар атаусыз қалдырмайды. Әсіресе студенттер мерекені қалай атап өтуді жоспарлап, алдын ала сүйіктілеріне сыйлық алады. Бұл уақытта қала дүкендері мен базардағы сатушылардың айы оңынан туып, сауда да қыза түседі. Қазақ жастары үшін Валентин күнін ығыстыратын қозы көрпеш баян сұлу мерекесі бар. Десек те, жас буын әлі күнге дейін Валентиннің шекпенінен шықпаған байқалады. Вадим мен Венера Валентин күні шаңырақ көтеруді обастан жоспарлаған көрінеді. Тіпті сонау жаз айында уағдаласқан. Күйеу жігіттің айтуынша бұл күні неге қию? Біріншіден естелік, екіншіден ғашықтар күнімен байланысты. Потому что это день влюблённых, как бы подходящий. 14-ші ақпанда жастардың тойлайтын мерекесі бар, ғашықтар күні деп аталады. Әйелім екеуміз осы күнді мерекеге байланысты арнайы таңдадық. Гүл сатушылардың айлық табысының 30% дәл осы күні түседі екен. Дегенмен соңғы 3 жылда гүлге деген сұраныс азайған. Гүл сатушы Айғаным Баймұратованың айтуынша, гүл шоқтары мен түрлі шоколадтар Валентин күні әдеттегіден көп өтетін көрінеді. Сауда орындарында олардың бағасы бүгін 30-40%-ға көтеріліп кеткен. Барлық жерден біз білеміз ғой, что осы күнді аталмасын жаңағы балдар мектептің оқушылары да осы күнді атап өтпесін деп атыр. Соған біз де келісеміз. Мен, например, бізге өткені жақсы, осы күні біздің гүл өткені жақсы негізі. Бұл біздің жұмысымыз, біздің табысымыз. Бірақ осы күні гүл онша, 2 жылдан бері онша гүл көп алмайды. Валентин күні мұсылмандар үшін мүлдем жат, тіпті тойлауға тыйым салынған. Себебі бұл күн адамдарды некесіз зина жасауға алып келеді. Тарихына үңілсек, әулие атанған Валентин отанын қорғаудан қашқан жастардың некесін жасырын түрде қиып отырған. Қылмысы әшкере болған Валентинді өлім жазасына кескен. Кейін Рим патшасының жарлығымен ақпанның 14-і әулие Валентин күні аталған. Жастармен тікелей жұмыс жасайтын басқарманың басшысы Мирас Құттыбай да бұл мерекені білместікпен студенттік кезінде өзі де тойлағанын айтады. Бірақ қазір жастар арасында мейлінше тойламауға үгіт насихат жүргіземіз дейді жастар ісі жөніндегі мекеменің басшысы Мирас Жанатбекұлы. Біздің менталитетімізге қарсы, қазақ халқында ондай болмаған. Сондықтан да енді біз енді 70 жыл Совет одағының жаңағы боданда болғандықтан кейін әрине өз саясатын жүргізді. Бүгінгі таңда тәуелсіз алғанына 25 жыл болды. Сондықтан да осындай жаман іс-шаралардан аулақ болуымыз керек. Айта кетейік, араб елдерінде бұл мейрамды тойлауға заңмен тыйым салынған. Көршілес Өзбекстан мен Түркіменстанда да солай. Елімізде сәуірдің 15-і қозы көрпеш баян сұлу ғашықтар мерекесі күні деп те жарияланған болатын. Дегенмен Валентин күнін атап өтушілердің саны азаймай тұр. Жаңабек Наров, Асыл Қайырқызы, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртауда кісі қағып, рақымшылыққа ілінген қылмыскердің ісі қайта қаралады. Кешегі жаңалықтарда Бродиндер әулетіндегі қайғылы оқиға жайында айтқан болатынбыз. Марқұм Викторияның анасы Любовь Бродина аталған іс бойынша облыстық сотқа апелляциялық шағым түсірген еді. Заң бойынша рақымшылық жасауға болмайтын баппен сотталған қылмыскерге қатысты іс бүгін облыстық сотта қаралды. Абырой болғанда сот шағымды қанағаттандырып, Олег Саваның ісін қайта қарастыратын болды. Любовь Бродинаның қылмыскерге жасалған рақымшылыққа қатысты арызы облыстық сотта қаралды. Бір қызық, осы процеске зардап шегуші тараптың құқығын қорғауға бірде бір адвокат келіспепті. Бірақ марқұм Виктория Бродинаның заңгер мамандығында оқыған досы лицензиясы болмаса да сенімхат арқылы сотта қорғаушы есебінде болды. Также судом первой инстанции не было учтено нарушение пункта 3 раздела 14 правил дорожного движения. 2015 жылдың 21 қазанында Олег Сава Теміртау қаласындағы ауданаралық мамандандырылған соттың шешімімен жүргізушілік куәлігінен айырылған. Демек, оқиға болатын күні онда жүргізушілік куәлігі болмаған. Куәгерлерде он бағдаршам жасыл түсі жанбай тұрса да, жаяу жүргінші жолағанда қызды қағып кеткені дәлелденген. 21 жастағы қызды қаққан Олег Сава да бүгінгі сот процесіне өз қорғаушысымен келіпті. Олегке қатысты шыққан шешімнің заңды тұрғыдан дұрыстығын айтқан қорғаушы қылмыскерге жасалған рақымшылыққа қатысты ешқандай заңға қайшы әрекеттің болмағандығын айтты. Уголовное дело в отношении Сава было прекращено. Он освобожден от уголовной ответственности. Менің қорғауымдағы Олег Саван уақытынан бұрын босап шығу себебі 2016 жылы 13 желтоқсанда шыққан заң 6 бабын 1 тармағына сәйкес тәуелсіздіктің 25 жылдығына байланысты рақымшылық жасалды. Облыстық сотта өткен апелляциялық шағымның қаралымы барысында қос тараптың қорғаушылары аянып қалмады. Екі жақтың пікірін тыңдаған судья сот барысында мәлім болған айғақтар мен ақпараттарды саралап келесі шешімдерді қабылдады.
Постановление Кемтарского городского суда Калининской области от 23 декабря 2016 года. Арыз берген тараптың өтініші қанағаттандырылып, аталған іс бойынша Алекс Аваның қылмыстық айыптан босатылып, рақымшылыққа ілінгені заңсыз деп табамын. Іс қайта қаралатын болады. Сонымен сот шешімі жарияланды. Шағымданған тараптың өтініші қанағаттандырылып, іс қайта қаралатын болды. Әділет шешімінің шыққанына Любовь Прадина да шын қуанды. Я довольна решением суда, справедливость все-таки есть. Мен соттың шешімімен толық келісемін, енді істі қайта қарайтын болады. Алдағы сот процестері де әділ шешім қабылданады деп сенемін. Қылмыскер заңсыз рақымшылық ілікті деп жан ұшырған ананың үміті ақталып, Алекс Саваға қатысты іс басынан бастап қаралатын болды. Бізде алдағы уақытта аталмыш сот ісінің барысын бақылауда ұстап отырамыз. Жанайдар Майкен, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Биыл 15 ақпан күні кеңес әскерлерінің ауған жерінен шығарылғанына 28 жыл толады. Осы айтулы күнге орай ауған соғыс ардагерлерінен құралған «Время выбрало нас» вокалды аспаптық ансамблі өзінің 5 жылдық мерейтойын атап өтті. Кеншілер мәдениеті сарайында ұйымдастырылған іс-шараға аты аңызға айналған мұсылман батальонының бірінші командирі қара майор атанған Борис Керімбаев қатысып, ескі күннің естеліктерімен бөлісті. Салтанат кешке ауған соғысының ардагерлері, қаза болған жауынгерлердің туған туыстары, әскери қызметкерлер мен Жасұлан мектеп-интернатының курсанттары және қала жұртшылығы қатысты. Атаулы жиынның алғы сөзін айтқан қара майор Борис Керімбаев кеңес әскерлерінің ауған жеріне қандай мақсатпен жіберілгенін еске салып өтті. Да, официально мы были направлены для оказания. Я, ресми түрде біз интернационалдық борышымызды өтеу үшін аттандық. Бірақ кеңес одағының оңсыз шептерін қорғау үшін жіберілгенімізді біз ешқайсымыз жасырған емеспіз. Біздің алдымызға дәл осындай міндет қойылған болатын. Құрылғанына 5 жыл болған «Время выбрало нас» вокалды аспаптық ансамблі аз уақыттың ішінде Қарағандыда ғана емес, республика бойынша танылып үлгерді. Шығармашылық ұжым ұлы жеңістің 70 жылдығы мен кеңес әскерлерінің ауған жерінен шығарылғанына 25 жыл толуына орай өткен фестивальдің лауреаты атанған. Александр Савинков, Юрий Пригодный, Валерий Бурцев, Сергей Анишин, Сергей Терехов, Андрей Калинин сынды өнерпаздардан құралған ансамбль кеш барысында репертуарларындағы бұрынғы және жаңа әндерін орындады. Умирать молодым в 19 с четвертью лет. Мама, этой ночью шел дождь, над землею тихо он плыл. Он тогда хотел мне помочь. Мама, этой ночью я жил. Арман Кенжебек, Исламбек Оспан, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды арнасы. Хабарымызды спорт жаңалығымен жалғастырайық. Жоғарғы хоккей лигасында өнер көрсететін Сарыарқа хоккей клубы кезекті кездесуін жеңіспен аяқтады. Жерлестеріміздің бұл жолғы қарсыласы ресейлік Рязань командасы болды. Ойын қорытындысы 3-1 қарағандылықтардың пайдасына. Кездесудің алғашқы минуттарынан бастап Сарыарқа командасы ойын тізгінін өз қолдарына алды. Бірінші периодтың 10-ші минутында Сарыарқа ойыншысы Тигран Манукян алғашқы шайбаны соғып есеп ашты. Дегенмен қарсыластары ойынның екінші кезеңінде есепті теңестіріп кетті. Араға ұзақ уақыт салмай Сарыарқа Александр Юксеевтің нәтижелі соққысының арқасында тағы да есепте алдыға шықты. Ал ойынның аяқталуына аз уақыт қалғанда Данил Ердаков есепті 3-1 жеткізді. Осылайша қажетті 3 ұпай айдын иелерінің қоржынында қалды. Ну, в первом периоде, считаю, мы слишком уважительно. Алдымен Сарыарқа командасын бүгінгі жеңісімен құттықтаймын. Әрине қарсыластарымыз бүгін жақсы дайындықпен келгендерін дәлелдеді. Біз бүгін жіберген қателіктерімізді келесі ойындарда жібермеуге тырысамыз. Ну, я согласен, может, где-то в первом периоде у нас было преимущество. Бүгін команда ойыншылары барлық қойылған талаптарды орындады. Оларға айтар алғысым шексіз. Жанкүйерлерге де рахмет. Біз бұдан тоқтап қалмаймыз. Әрі қарай келесі кездесуге дайындаламыз. 17 ақпанда Сарыарқа хоккей клубы өз айдынында кезекті кездесуін өткізеді. Бұл жолы қарағандылық ұжым Чехов қаласының Звезда командасымен күш сынасып көрмек. Айдар Дәуренұлы, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шекспирдің әлемге әйгілі шығармасы жаңаша үлгіде көрерменге жол тартпақ. Қосыла алмай кеткен қос ғашық Ромео мен Джульеттаның трагедиясын Санкт-Петербургтық рок-опера театры мюзикл форматында сахнаға алып шығады. Қоюшы режиссер Владимир Подгоронскийдің сөзінше спектакль жаңартылған. Мәселен, бұл жолы Ромео романтикалық жігіт ретінде ғана емес, сонымен қатар ер жүрек өз махаббат үшін күресуге дайын кейіпкер болмақ.
ресейлік өнер ұжымының қойылымын қарағандылықтар 25 ақпан күні Кеншілер мәдениет сарайында тамашалай алады. Ал бірінші Қарағанды телеарнасының көрермендеріне аталмыш мюзиклге 2 билет ұтып алу мүмкіндігі бар. Ол үшін арнамыздың Instagram желісіндегі парақшасына тіркеліп, сайыс ережелерімен танысу керек. Жеңімпаз 24 ақпан күні анықталатын болады. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілер дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөлісіктеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше, аман сау болыңыздар.